Саламатсыздар балалар, 16-та 9-дың әсінен басақ, асын соңынан жарамыз. Кеттік. Әсінде осындай сурет берілген. Осы жерде бірінші және екінші бұрыштары белгісіз. Осы екі бұрышты табуымыз керек. А, Б, С үш бұрышы, ол тең қабырғалы үш бұрыш, яғни үш қабырғасы тең. Ал тең қабырғалы үш бұрыштың үш бұрышы да тең болатынын білеміз. Ал үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 болатын болса, 180-ді 3-ке бөлсек, әрбір бұрыш 60 градус теңсіз ғой. Сонымен мынау тең қабырғалы. Ал тең қабырғалы болса, онда бұрыш А тең бұрыш С тең бұрыш Б тең әрқайсы 60 градустан болады. Осылай жазып аламыз. Сосын енді бірінші бұрыш табу үшін бұрыш 1 тең. Енді қараңдар. Бұл бұрыш мына біреу ABC үш бұрышының А төбесіндегі сыртқы бұрыш болады. Ал бұл сыртқы бұрыш бұған іргелес емес, иә? Мынау іргелес қой. Іргелес емес. Мына екі бұрыш. Осы екі бұрыштың қосындысына тең. Яғни бұрыш С қосылған бұрыш Б-ға тең. Яғни С-мыз да Б-мыз да бізде 60 болатын болса, 60 қосылған 60 не болады? 120 градус болады. Сонда мына бірінші бұрыш 120 градус. Дәл солай екінші де тапсақ болады. Екінші бұрыш мынау ABC үш бұрышындағы С төбесінің ABC үш бұрышының С төбесіндегі сыртқы бұрыш болады. Ал бұл сыртқы бұрыш іргелес, мынау іргелес қой, іргелес емес, мына екі бұрыштың қосындысына тең. Бұрыш 2 тең А плюс Б деп жазамыз сіздерге. Сөйтеміз 60 қосу 60 тең 20 деп тапсақ та болады. Немесе балалар, қараңдар. Мынау С бұрышы, иә, 60 градус екен білеміз ғой. Ал С бұрыш мен мына біреу екінші бұрыш қандай бұрыштар? Сыбайлас бұрыштар. Бір қабырғасы ортақ, қалған екінші қабырғалары толықтаушы сәулелер. Бір сөзден тұрады. Бұлардың қосындысы 180. Немесе солай тапсақ та болады. 180 азайту не болады? Бұрыш С-дан тұрады ғой. Екінші бұрыш, иә? Екінші бұрыш табу үшін біз 180 градусты мына С бұрышына алып тастауымыз керек. Ал енді ары қарай есептейміз. 180 градусын азайтамыз. С бізде нешеге тең? 60-қа тең ғой. Сонда 120 шығады. Сонымен бірінші бұрышта, екінші бұрышта бізде 120 градустан болады екен. Ары қарай әсін шығарайық. А, жоқ, әсін шығарып қойыпыз ғой, Б-ның, иә. Б-да так, бірінші және екінші бұрыштар белгісіз. Е төбесіндегі сыртқы бұрыш белгілі және G бұрышы белгілі екен, иә. Сонымен мына бірінші және екінші бұрышты табуымыз керек. Бірақ сендер айтып отырсыңдар, бұл жерде белгісіз бұрыш көрсетілмеген депші. Көрсетілмеген деп тастап кетуге болмайды ғой. Өздерің белгісіз бұрышты тауып, сендер өздерің тапсаңдар болатын еді. Сонымен мына бірінші бұрыш, мына екінші бұрыш осы екенін табайық. Енді қараңдар. Бірінші бұрыш табу үшін мына біреу бізде бір түзу ғой мынау. Неден мына нүктені былай бұрған кезде мынау бізде жалпы жазыңқы бұрыш қой. Түсінікті ма? 180 градус. 180-нен 100 азайтқан кезде мына бұрыш шығатын еді. Себебі мына бұрыш пен Е бұрыш 100 градус болатын мына бұрыш пен мына Е бұрышы бірінші бұрыш, иә. Бізде қандай бұрыштар? Сыбайлас бұрыштар ғой. Сонымен кеттік қайтадан. Қысқасы бір бұрыш бір тең болады 180 градус азайтылған 100 градус. Сонымен не болады? Ол 80 градус болады. Мынау бізде 80 екенін тауып алдық. Ал енді екінші бұрышты табудың екі әдісі бар. Қалай табамыз? 180-нен, иә, үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 ғой. 180-нен мына біреу 80 мен 40-ты азайтып тастаймыз. 120 болады ғой. Сөзде не шығады? 60 шығады. Мынау 60 екенін тауып алды. Немесе екінші вариант. Мынау сыртқы бұрыш мына екеуінің қосындысына тең ғой. Сонда мына 40-шы бұрыш 40 градус бұрыш пен екінші бұрышты қоссаң 100 градус шығады. Сонда екінші бұрыш табу үшін 100-ден 40-ты азайтамыз, қайтадан 60 шығады. Түсінікті ғой. Сонымен кеттік. Екі вариантын да істейік. Бұрыш 2 тең болады 100 градус азайтылған 40 градус. Мына сыртқы бұрыш бұл бізде мына екеуінің қосындысына тең, сол үшін 100-ден мынаны азайтып мынаны тауып отырмыз. Сонымен 60 градус. Немесе екінші бұрышты басқаша қалай табамыз дедік. Үшеуінің қосындысы 180 ғой. 180 градустан мынау 80 градус қой, иә, 80 градуспен 40 градус азайтамыз. 20-ны азайтсақ бізде не шығады? 60 градус шығады. Все болды. Ары қарай енді В. В суретінде бізде бірінші бұрыш белгісіз, иә, иә, осы бұрышты тап депті ғой. Бірінші деп белгілеп қойдық. Енді қараңдар, бұны қараңдар, мынау бұрыш бізде 25 градус болып тұр екен.
иә, б бұрышы оған вертикаль емес па? Иә, яғни б мен 25 градус болатын мына бұрыш вертикаль болса, онда б бұрышы да не болады? 25 градус болады. Сонымен не болады? Бұрыш б тең 25 градус болсын. Иә, болады, 25 градус болады. Енді қараңдар, мына бұрышты табу үшін екі вариантпен тапсақ болады. Ең қысқа варианты ол мынау. Бұрыш 1 тең болады. Мына біреу 143 градус болады. Мына бұрышы А, Б, С үш бұрышының С төбесіндегі сыртқы бұрышы болмай ма? Бұл сыртқы бұрыш бұған іргелес. Ол іргелес деп бұған сыбайлас емес. Мынау бізде сыбайлас, ал бізде сыбайлас емес болатын. Мына екі бұрыштың қосындысына тең емес па? Иә? Мына сыртқы бұрыш үш бұрыштың мына екі бұрышына тең емес па? Екі бұрыштың қосындысына. Сонда мынау бізде 125 болатын болса, мынаны табу үшін сонда 143-тан біз 125-ті азайтамыз ғой. Бұрыш 1 тең болады 143 градус азайтылған бұрыш Б. Немесе бұның орнына 125-ті қоямыз. Не шығады? Так, 30, 13, 18 градус шығады. Сонымен А бұрышы бізде, яғни бірінші бұрыш. Неге бірінші деп қойдым? А десек те болатын еді ғой. Мейлі, А бұрышы бізде қанша градус болады? 18 градус болады. Түсінікті? Мынаны бір демей ақ қоямыз. Сонымен А бұрышы болсын. А деп тұр екен ғой, мен не үшін бір деп қойғанмын. Сонымен кеттік, А бұрышы неге тең екен? 18 градусқа тең екен. Мына бұрыш 18 градус. Енді бұны табудың басқа жолы бар деп айттым ғой. Иә? Бұны табу үшін біз С-ны тауып алсақ та болады. Алдымен қараңдар, 143 және С бұрыштары бізде сыбайлас бұрыштар емес па? Сонда С бұрышын табу үшін біз 180 градустан сыбайлас бұрыштардың қосындысы 180 ғой. 180 градустан 143-ті азайтамыз. Тең болады. Так, 37 градус. Сонда мына бір 37 екен. Ал мынау 125. Ал мына үшеуінің қосындысы 180. Сонда А бұрышын табу үшін қайтадан мынаны табу үшін, иә? Есебіміз керек 180 градустан, яғни үш бұрыштың барлық бұрышының қосындысы 180 ғой. Содан мына екі бұрышын азайтамыз, яғни Б мен С-ны. Б бізде 125, С бізде 37, яғни 125 пен 37-нің қосындысын азайтып тастаймыз. Мына екеуінің қосындысы так қанша болады? 142, 162, 162-ні азайтамыз, не болады? 18 шығады қайтадан. Так, түсінікті ғой, иә? Осылай. Ал енді мына соңғы суретке назар аударайық. А суреті, иә? А суретінде мына бірінші бұрышты бізге белгісіз деп берген. Осы бұрышты табуымыз керек. Бірақ балалар, бізде ақпарат жеткіліксіз. Егер бізде үш бұрыштың бір бұрышы белгілі болса, біз қалған екі бұрышын немесе мына жаққа жатқан сыртқы бұрышын, иә, таба алмаймыз. Біз мердегі сыртқы бұрышын табуға болатын еді. Иә? Бұл қаншаға тең? 180-ден 65-ді азайтамыз, не болады? 115 па? 115 градусқа тең деп мына бұрышты, опа, мысалы мына бұрышты таба салуымызға болады. Немесе былай созған кезде мына бұрышты таба салуымызға болатын еді. Түсінікті ғой? Бірақ бізге мына бұрышты тап деп жатыр. Ол үшін ақпарат жеткіліксіз. Түсінікті ғой? Сол үшін ертеге ештеңе таба алмаймыз. Егер ең болмағанда бізге былай көрсеткен кезде, иә, яғни мына екі қабырға тең болған кезде, бұл бізде тең берілі үш бұрыш болатын еді де, мынау табаны болатын еді. Табанына іргелес жатқан екі бұрыш бізде тең болады да, мынау 65 болса, мынау да 65 болып кететін еді. Түсінікті ма? Ал енді мына бірінші бұрыш бізде К төбесіндегі сыртқы бұрыш болғандықтан, бұл бірінші бұрыш N бұрыш мен M бұрышының қосындысына тең болатын еді. Яғни бірге сыбайлас емес, мынау N бұрыш мен M бұрышының қосындысына тең. Сол кезде бұрыш 1 тең болады 65 градус көбейтілген 2 тең 130 деп таба салуларыңа болатын еді. Түсінікті ғой? Ал былай жаңағыдай о баста жаңа сурет тұрды, солай болған кезде біз ештеңе істей алмайтын едік. Түсінікті? Так, солай, сонымен 16-та 9-шы есеп аяқталды.